Баршаңызға сәлем достар. Бүгінгі бейнебаян 6-5 ғасырларда өмір сүрген Қытай халқының дана ойшылы даос философиясының негізін салушы Лао Цзыдың қанатты сөздерін ұсынамыз. Қазақ тілді арнаның дамуына үлес қосып, арнаға тіркеліп, лүпіл басып, видеомен бөлісіңіздер. Сіздің кішкене ғана әрекетіңіз бізді шабыттандырады. Өзің түзел, сонан соң өзгені түзе. Жалығу мен тарығу жаныңның терезесі мен есігі. Су дүниедегі ең жұмсақ, ең әлсіз нәрсе, бірақ қатты да берік затты жеңуге келгенде әлемде оған тең келер ештеңе жоқ. Өнер мен сауда саттыққа кедергі болма. Өзіңнің өтінішіңді орындамағандарға өшпенділік жасама. Өзендер мен көлдердің жүздеген тау бұлақтарынан су жинайтын себебі олар бұлақтардан төмен орналасқан. Осының арқасында олар барлық тау бұлақтарын уысында ұстайды. Сол сияқты жоғары тұрғысы келген данышпан өзін төменге қояды. Адамдарды соңынан ерткің келсе, олардың соңынан жүр. Бар екендігін адамдар байқамайтын көсемдер ең жақсылары. Мәрт халық соғыс отынан әрі жүруге тырысады. Өз мүмкіндігінен хабары аз адам қауіпке ұрынуы мүмкін. Су жұмсақ әрі нәзік болса да, тауды қопарып жіберуге де күші жетеді. Көп білсе де, өзін ақылды етіп көрсетуге тырыспайтын жігіт мақтауға лайық. Көп білемін деп кеуде соққан адамдар әдетте нәтижеге жете алмайды. Арлы жігіттің киімі нашар болса да, кеудесі алтын болады. Ақылды жігіт жұртқа жақсылығын шашып жүрер, және қылған ісін көпке жайып мақтанбас. Өз ойларыңызға мұқият болыңыз. Кез келген іс ойдан басталады. Адамзат баласына келетін кез келген ауыр қайғы болмашы нәрселерден басталады. Ұлы істерде осы секілді кішкентай жұмыстан бастау алады. Сабырлылық жақсылықтың қайнар көзі. Шындық даусы құлаққа жағымсыз. Адамдардың заңы жақсылыққа құру және ұрыс дау-дамайдан аулақ болу. Адамзат баласына келетін кез келген ауыр қайғы болмашы нәрселерден басталады. Ұлы істерде осы секілді кішкентай жұмыстан бастау алады. Ақылды жігіт пайдасыз, артық ақпаратты миына жинамайды. Сонымен қатар, дүние мүлкіне көңілін байламайды. Есі дұрыс адамдарда бір ғана заң бар: әділ болу және ешкімнің көңілін қалдырмау. Көп білсе де, кішік болған адам сүйкімді болады. Аз білсе де, өзін ақылды қылып көрсетуге талпыну рухани дерт. Тек сол мерездің бойымызда бар екендігін мойындап, назар салсақ қана бұлардан арыла аламыз. Кез келген іште шектен шықпаған жақсы. Басыңызға бақ қонса, оның ұшып кетуі де оңай екенін ұмытпаңыз. Көп білемін деп кеуде соққан адамдар әдетте нәтижеге жете алмайды. Көп білсе де өзін ақылды етіп көрсетуге тырыспайтын жігіт мақтауға лайық. Өз мүмкіндігінен хабары аз адам қауіпке ұрынуы мүмкін. Жауын жеңген батыр, өзін жеңген ер. Су жұмсақ әрі нәзік болса да, тауды қопарып жіберуге де күші жетеді. Өзіңе сене алмасаң, жұрт саған қалай сенбек? Астан да, адамнан да аттап өтпе. Жақсы адамның сөзі де, ойы мен ісі де ізгі. Алдау арбау арқылы қызмет бабында өсуге тырыспа.